Елімізде аккредитациядан өткен дипломатиялық корпустың өкілдері Алматы облысындағы Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағына барды. Сыртқы істер министрлігінің ұйымдастыруымен өткен іс-шарада облыс әкімі ұлттық темір жол компаниясының басшылығы мен кәсіпкерлер шетелдік делегаттарды арнайы экономикалық аймақтағы жобалармен таныстырды. Тақырыпты тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Шетелдік қонақтар Қазақстан-Қытай шекарасындағы Алтынкөл станциясына дейін пойызбен барды. Станциядан Қорғас шығыс қақпасына дейінгі аралық жеңіл көлікпен 10 минуттық жер. Арнайы экономикалық аймақтың тыныс тіршілігімен танысқысы келген делегаттардың құрамы ауқымды. Кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқына үндеуінде біздің үкіметтің алдында, сонымен қатар сыртқы істер министрліктің алдына бір қатар үлкен-үлкен міндеттер қойған болатын. Бүгін Қорғасқа 40-тан астам мемлекеттің елшілері, дипломаттары келіп отыр. Әлемнің ірі-ірі дүниежүзілік және өңірлік халықаралық ұйымның басшылары келіп отыр. Жалпы шекара маңындағы арнайы экономикалық аймақтың көлемі 4,5 мың гектардан асады. Бүгінде оның 680 гектарына инфрақұрылым тартылған. Қалған жер резервте тұрады. Мұнда құрғақ порт, логистикалық және индустриалдық аймақ бар. Қазіргі уақытта астық өңдейтін жем азығын, товарлы бетон шығаратын зауыттың және ас санатындағы қоймалардың құрылысы жүріп жатыр. Мы инвестируем на СЭС Қорғас. Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында элеватор мен жем шығаратын зауыт салып жатырмыз. Алғашқы кезде жылына 60 мың тонны жем шығарылады. Өндірілген өнімді экспортқа жөнелтеміз. 3 жыл бұрын пайдалануға берілген құрғақ порттың жұмысын ерекше атап өткен жөн. Қытайдың 17 провинциясы, Вьетнам және оңтүстік Кореямен әріптестік аясында порт арқылы 200 мыңнан астам контейнер тасымалданған. Ал 2020 жылға қарай Еуразия елдерінің нарығына 2 миллион контейнерге дейін жеткізу жоспарланған. Мы имеем твердые контракты на привлечение. 1,7 миллиард доллар көлемінде жеке инвестиция тарту туралы нақты келісім шарттар бар. Былтыр шетелдік компания инвестиция салатынын мақұлдап, тиісті құжатты бекіткенбіз. Қазіргі таңда беделді порттық операторлардың бірімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қанат Алпысбаевтың айтуынша, соңғы 10 жылда Қазақстанның көлік логистикалық инфрақұрылымына 30 миллиард долларға тарта инвестиция салынған. Ал 2020 жылға дейін тағы 8 миллиард доллардан астам қаржы салу жоспарланған. Бұл сауда бағыттарының дамуына септігін тигізетіні сөзсіз, дейді шетелдік меймандар. Арнайы экономикалық аймақпен мұқият таныстық. Бұған дейін Жібек жолы жобасы туралы көп естушедік. Бүгін міне өз көзімізбен көріп отырмыз. Сіздердің жобалардың артықшылықтарын байқап отырмыз. Енді бұл мәліметтермен өзіміздің компаниялармен бөлісетін боламыз. Дипломатиялық корпус өкілдеріне өңірдің туристік әлеуеті туралы да тұшымды мағлұмат берілді. Туристік потенциалы қандай? Керемет, былай ел таңғалатын сонда жерлер бар. Соның бәрін біз осындай өкілдерге, елшілерге айтуымыз керек, көрсетуіміз керек. Сонда өзінің еліне барып, инвесторларды бізге әкеп тартады. Дипломаттардың сапары Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығында аяқталды. Сауда экономикалық және туристік қарым-қатынастың ірі орталығы саналатын кешен 2002 жылы ашылған болатын. Шетелдік қонақтар орталықты аралап, ондағы сауда-саттық жасауға берілген жеңілдіктермен танысты. Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысынан.